кибір теріс діни ағымдардың жетегіне кетіп, солардың айтқандарымен жүріп, солардың жазғандарын оқып жүргендер көбінесе, былайша айтқанда, өзін дін дұрыс ұстанып жүрмін деп ойлайды. Яғни олар не істейді? Сақалын жібереді, ол балағын қысқартып жатады. Немесе жаңағы сүнна киімдерін киіп жүреді. Мисуақ қолданады. Бірақ сүйте тұра, оның мінез құлқы мұсылмандық сипатқа сәйкес келе бермейді. Ашушаң болып келеді. Біреуге керек болса дауыс көтеріп жатады. Басқа дін түгілі, басқа мұсылман бауырына да сес көрсетіп жатады. Де, мысалға түсіндіріп айтып жатсан, жоқ бұл бидғат, бұл ширк, бұл куфр деп бірден шыға келеді де, өзінікі ең дұрыс, өзінікі ең тура жол деп түсінеді. Дінімізде сыртқы келбеттен бұрын ішкі жан дүниеге қатты мән беріледі. Өйткені адамның жүрегі, тілі, сөзі, ниеті дұрысталмайынша, оның сыртқы келбеті қаншалықты дұрыс болса да оған көмек бермейді. Алла елшісі, Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын, хадисте Алла Тағаланың бізге былай деп айтқандығын келтіреді. Яғни, Алла Тағала сендердің суреттеріне, келбеттеріне қарамайды, бірақ сендердің жүректеріне және істеген амалдарына қарайды деп айтады. Яғни, қаншалықты біздің жүрегіміз таза болса, ниетіміз дұрыс болса, істеген ісіміз түзу болатын болса, ислам дінінің нағыз келбеті болмақ. Осыны біз барлық момын мұсылмандар ескеруіміз керек.